Алаш хан туралы әпсана. Әл-Қисса. Қызыл Арыстан деген ханнан оның ордасында тұтқында жүрген бір күң әйел ұл табады. Сәбидің тұла бойы алапес болып туады. Ханның бәйбішесі құрсақ көтермеген адам екен. Ол баланы жек көреді. Сөйтіп, күні-түні күйеуінің миын жеп, бұл баланың көзін құртпасаң өскенде еліңді алатайдай бүлдіреді, деп азғыра береді. Шындығында бәйбіше басқа әйелден туған ұл таққа таласып жүрер деп қорқады. Әйелі күнде құлағын жей берген соң, хан қайткенмен де көндігеді. Алайда ақылмен іс қылады. Ол баланы қырық жігітпен және күң шешесімен бірге ежелгі Сырдария өзенінің ар жағына аттандырады. Өздерінше күндерін көрсін дейді. Тағдыр тәлкегіне тасталған бала осылайша айдалаға жер ауып кете барады. 40 жігіт оларды Сырдариядан өткізіп, аң аулап асырап бағады. Қаратаудың етегінен орда тігіп береді. Сондағы тастанды бала Ахмет ер жетеді. Буыны бекініп, бұғанасы қатады. Бір күні оған Майқы би ұшырасады. Ол тек өзіне мәлім белгілер бойынша баланың хан тегінен екенін біледі. Майқы би бұл жолы да қасиетінен танбай, хан ұлының болашақ тағдырын айқындап береді. Би оған 100 жігіт қосып беріп, әкесімен кездесіп қалмас үшін алыс жолға аттандырады. Сол арада Майқы би оларға Қаратаудан асқан соң алдарыңнан Ұлытау, Кішітау дейтін таулар, Қаракеңгір, Жескеңгір деген өзен сулар кездеседі. Сол жерлерге барып, ірге теуіп орнаңдар. Күндердің күнінде осы бала хан болады, сендер қарашысы боласыңдар деп батасын береді. 100 жігітпен кішкентай ханзада Қаратаудан асып, Ақтау, Ортауды басып, Шу, Сарсу өзендерін кесіп өтіп, Майқы бидің айтқан жеріне жетеді. Орнығып ел жұрт бола бастайды. Бұлардың дабысы Қызыл Арыстан ханға жетеді. Хан баламды өзіме қайтарсын деп, Майқы биге кісі салады. Хан сұратып қоймаған соң, Майқы би Ұлытаудағы балаға тағы 100 жігіт жібереді. Ұлытауға жеткесін, бұл 100 жігіт қайтпай, сонда орнығып қалып қояды. Оларға осынау қыдыр дарыған құтты мекен ұнап қалған еді. Майқы би екінші рет тағы 100 жігітті жұмсайды. Олар да қайтып оралмайды. Би жіберген 3-ші жүздікте қайтпай қалады. Күндердің күнінде осы елдің халқы Ахметті хан көтереді. Кейін ол жауынгерлігімен Алаш хан атанып, Қазақ ханының негізін құрайды. Алаш ханнан 6 бауырлас халық, 6 арыс Алаш, Қазақ, татар, башқұрт, қарақалпақ, өзбек, қырғыз тарайды. Майқы би Қызыл Арыстанның ұлы Ахметті қолдап, ол Ұлытауда бүкіл 300-ге хан көтеріледі. Нақ сол кездерде Майқы би 40 рудың таңбаларын белгілейді. Әрбір таңба сол рудың мінез құлқы мен ерекшелігіне сәйкес келеді. Бұл ру таңбалары ерекше тасқа қашалып, ол Майқы бидің таңбалы тасы деп аталған. Таңбаны байрақтар мен туларда бейнелеген. Кейде таңбаларды ру тайпалар мекен еткен таулардан, жартастардан ұшыратуға болады. Таңбаның іс жүзіндегі қолданысы қазақ тұрмысында қазір де бар. Мысалы, жануарларға ен салады, кейбір бағалы заттарды белгілейді.